Баршаңызға жалынды сәлем достар. Бүгін сіздерге 2016 жылғы Голос Монстр атты фильмін қысқаша айтып беретін боламын. Әрине, лайк пен подписаться кнопкаларын басуды ұмытпаңыздар. Ал біз көпке созбай осымен бастаймыз. 12 жасар Конор О'Малли жартастан құлайын деп тұрған анасын барынша ұстап қалмақшы. Бірақ түн ортасында оянып, бұның жай ғана түс екенін аңғарады. Бұл түсті жас бала соңғы кезде жиі көреді екен. Таңертең Конор таңғы асын ішіп болған соң анасының бөлмесіне қарайды. Лизиде рак ауруы болып шықты. Мектепте жас балаға біртүрлі қараған Гарри атты бұзақы жігіт. Оны сабақтан кейін басқа да бұзақылармен бірге соққыға жығады. Ал кешке қарай жас бала анасымен бірге фильм көруде. Осыдан кейін ол бөлмесіне барып түн ортасына дейін карандашпен сурет салады. Бір кезде Конор сырттан біреудің шақырған дауысын естиді. Сағат 12:07 болғанда алыстағы үлкен ағашқа жан кіріп, алып құбыжыққа айналған соң үйге қарай келеді. Конор құбыжыққа одан қорықпайтыны жайлы айтуда. Сонда құбыжық жас балаға бірнеше түн бойы келіп, 3 оқиғаны айтып беруді шешеді. Ал Конор болса сол оқиғалардан бір шешім қабылдауы керек. Бөлмесіне қайтқан Конор бұның бәрі түс деп ойлап отыр, бірақ айналасындағы қағаздар оның шынайы болғанына дәлел. Таңертең үйге әжесі келеді. Жас бала ас бөлмеде шай қайнатып жүр, ал әжесі болса Лизиден шындықты айтуын өтінуде. Ас бөлмеге келген әжесі Конорға анасының ауруы емделмейтінін түсіндіріп, уақытша қасында болатынын айтады. Бірақ әжесіне дауыс көтерген Конор көп ұзамай бәрі қайта қалпына келетініне сенімді. Кешке әжесі Конордың бөлмесіне қонады, ал жас бала қонақ бөлмеде ұйықтайтын болып шықты. Түнде ол тағы да қорқынышты түстің кесірінен оянып кетіп, сағат 12:07 болғанда әлгі құбыжықтың жақындағанын сезеді. Үйден шықса, ағаш құбыжық шынымен де оны сыртта күтіп тұр екен. Қолымен Конорды көтеріп алып, өзінің алғашқы оқиғасын бастайды. Көптеген жылдар бұрын осы жерде көркейген патшалық болыпты. Өкінішке орай патша шайқас кезінде өзінің балаларынан айырылады. Ал патшайым болса өзіне қол жұмсапты. Патшаның жалғыз мұрагері тек немересі екен. Жауынгерлер жас ханзаданы оның батылдығы үшін қатты ұнатады. Бірақ патша қайта үйленгенде халық арасында жаңа патшайым жалмауыз деген сыбыс тарай бастапты. Патшайымның бар қалауы патшадан құтылып, бар билікті өз қолына алу. Біраз уақыттан соң патша қайтыс болғанда, патшайым өзінің билігін жоғалтпау үшін жас ханзадаға тұрмысқа шығуды шешеді. Бірақ ханзада өзі сүйген фермердің қызымен бірге қашып кеткен екен. Жолда ғашықтар үлкен теректің астында түнейді. Таңертең ханзада оянса, жас қызды біреулер өлтіріп кетіпті. Қала тұрғындары ханзаданы қыздың өліміне кінәлап, оны жазаламақшы болады. Бірақ осы кезде үлкен терек алып құбыжыққа айналыпты. Конор тез арада оны жіберуін өтінуде. Бірақ құбыжықтың айтуынша оқиға әлі бітпеген екен. Ол патшайымды қолына алып, ешкім таппайтындай алысқа апарып тастайды. Жас бала оның неге жалмауызды құтқарғанын түсінер емес. Бірақ ағаштың айтуынша жас қыздың өліміне патшайымның мүлдем қатысы жоқ. Шын мәнінде ханзада барлық халықты патшайымға қарсы шығару үшін өз қолымен ғашығын өлтіреді. Осы жолмен ол өзіне билікті қайтармақшы болыпты. Құбыжықтың айтуынша патшайым жалмауыз болса да, ол патшаны өлтірмеген екен, өйткені патша жасы келгеннен қайтыс болыпты. Осылай ханзада билікті өз қолына алып, өмірінің соңына дейін тақта отырыпты. Келесі күні анасы Конорға дәрілерден енді еш көмек жоқ екенін жеткізеді. Әрине, бұл сөздер жас бала үшін өте ауыр. Сабақтан кейін Гарри және де басқа да бұзақы балалар Конорға тиісуін доғармайды. Бір күні Конордың әкесі үйге келіп, екеуі бірге ұзақ уақыт өткізеді. Ресторанға келгенде жас бала процедурадан кейін анасы өзін жақсы сезінгенін айтады. Енді әкесі Конорға Америкаға келіп, өзінің басқа әпкесімен танысуды ұсынуда. Жас бала оны тыңдағысы келмейді, өйткені ол әкесімен емес, әжесімен тұруға мәжбүр. Ал әжесі болса оны үнемі шектей береді екен. Конор әкесіне ашуланып, біраз уақыттан соң үйіне қайтады. Ашу үстінде жас бала әжесі ұстауға рұқсат бермеген сағатты өзгертпекші.
Конор сағатты 12:07-ге ауыстырғанда үйдің ішінен пайда болған алып құбыжық өзінің екінші оқиғасын бастайды. Шамамен 150 жыл бұрын осы жерде үлкен заводтар пайда болып, ауаны және қоршаған ортаны ластаған екен. Жақын маңдағы ауылда тек өсімдіктерден дәрі жасайтын жалғыз емші қалады. Діни қызметкер халықты оған қарсы бағыттайды және содан бері ешкім одан дәрі алмайтын болыпты. Емші шіркеудің қасындағы үлкен теректі дәріге пайдалану үшін кесіп алмақшы, бірақ діни қызметкер оған жол беретін емес. Жас жігітте өзі қатты жақсы көретін екі қызы бар. Бір күні екі қызы да қатты ауырып қалғанда оларға ешқандай дәрігер көмектеспейді. Сонда ол шөп дәрі жасайтын бұрынғы емшіге барады. Тізерлеген жігіт емшіге қатты жалынуда және оның кез келген тілегін орындамақшы. Керек болса өз дінін тастауға да дайын. Бірақ емші оның қала тұрғындарын өзіне қарсы шығарып, үлкен теректі бермеген үшін ренжулі болып шықты. Сол түні діни қызметкердің екі қызы да қайтыс болады. Қайтадан әлгі ағаш тірілгенде Конор оның емшіні жазалайтынына сенімді. Бірақ керісінше құбыжық діни қызметкердің үйін қиратуда. Оның айтуынша әлгі жігіт өзі өмір бақи сенген құдайды сатып кеткен үшін осылай жазалапты. Алып құбыжыққа көмекке Конор да қосылады. Бірақ есін жиған кезде жас бала үйдің ішін бүлдіргенін түсінеді және онымен қоса әжесінің ең сүйікті сағатын бұзыпты. Ішке кірген әжесі не болғанын түсінер емес. Конор әжесінің ұрсатына сенімді, бірақ әжесі ашу үстінде соңғы шкафты өзі сындырады. Келесі күні әжесі Лизиге емханаға кетеді, ал Конорға келген әкесі бөлмені жинауға көмектесуде. Көп ұзамай екеуі бірге ортақ тіл табады, ал кешке қарай әкесі Конорды анасына әкеледі. Анасының айтуынша бұрынғы таблеткалар мүлдем көмектеспеген екен, сондықтан дәрігерлер оны басқа жолмен емдемекші. Жаңа дәріні дәл үйлерінің қасында орналасқан үлкен терек сияқты ағаштан жасайтын болып шықты. Түнде сағат 12:07 болғанда Конор далаға шығып әлгі құбыжықпен кездеседі. Жас бала құбыжықтан анасын емдеуді өтінуде, бірақ құбыжықтың айтуынша егер қолынан келсе, анасына жаңа дәрі көмектеседі. Осылай құбыжық үшінші оқиғаның уақыты әлі келмеді деп қайта орнына кетеді. Бірнеше күннен кейін әкесі Америкаға аттанады және уақыт болса міндетті түрде келіп кетпекші. Кешке қарай Конор әжесінің кішкентай кезіндегі жазбаларды көріп жылап отырғанын байқайды. Видеода анасы 5 жасар Конорға сызуды үйретуде. Осылай сурет салу жас баланың негізгі хоббиіне айналған екен. Арада бірнеше күн өтті, ал құбыжықтың мүлдем келетін түрі жоқ. Анасының жағдайы күннен күнге нашарлауда. Мектеп асханасында Гарри жас балаға келіп, ендігіден бастап тиіспейтінін жеткізеді. Өйткені ол үшін Конор жай ғана елес екен. Гарри кетерден алдын оның суретіне әдейі шырын төгіп кетеді. Сағат 12:07 болғанда күтпеген жерден әлгі құбыжық пайда болып, үшінші оқиғаның уақыты келгенін айтады. Үшінші оқиға көрінбейтін баланың көзге көрінбеуден жалыққаны туралы екен. Шын мәнінде жігіт көрінбейді емес, адамдар оған мән бермейді. Осы сөздерді естіген Конор қатты ашуланып, Гарриді соққыға жығады. Күндіз жас бала анасына келеді, өйткені Лизи барған сайын өзін нашар сезінуде. Анасына үлкен теректің дәрісі көмектеспеген болып шықты. Ал Конор жаңа емдеу түрі жайлы сұрағанда анасы жауап бермейді. Лизи осыншама уақыт бойы жас балаға өтірік айтқанын мойындайды, ал Конор оған ашулануда, бірақ анасы оған да ауыр екенін түсініп жатыр. Жас бала үлкен терек орналасқан зиратқа барып, оған тезірек оянуды бұйырады. Бір кезде құбыжық пайда болғанда Конор оның дәрісі көмектеспегенін жеткізеді. Өйткені анасының жағдайы керісінше ауырлап кеткен екен. Құбыжықтың айтуынша ол Конордың анасын құтқару үшін емес, керісінше балаға көмектесу үшін ояныпты. Конор артына қараса, жер төмен қарай жарылып барады, ал жердің шетінде анасы тұр. Конордың ойынша бұл жай ғана қорқынышты түс, бірақ Лизи енді құлағай жатқанда баласы қолынан ұстап үлгереді. Құбыжық бұның 4-ші оқиға екенін айтады және оның тақырыбы Конор жайлы бар шындық туралы. Анасы шұңқырға құлаған сәтте жас бала оянып кететіне сенімді.
Конор құбыжықтан тезірек емханаға жеткізуін өтінуде. Бірақ құбыжық оны жібермей, жас балаға өзі жайлы шындықты айтуын бұйырады. Конор анасын ұстай алмағанына өзін кінәлауда және шын өмірде анасымен қоштасатын болды. Жас бала тезірек ауыр өкініштің жоғалғанын қалап тұр. Бірақ ең бастысы Конор өзі үшін шындықты айтты. Әбден шаршаған бала теректің астында ұйықтап қалады. Кешке қарай алаңдаған әжесі немересін ағаштың түбінен тауып, сол жерден екеуі бірге емханаға аттанады. Палатаға кірген Конор анасының әлсіреген қолын ұстап тұр. Құбыжықтың айтуынша бұл барлық оқиғалардың соңы екен. Құбыжық оны анасына қарай ақырын итереді. Сол кезде Конор анасының жазылғанын қалап барынша құшақтайды. Ал Лизи болса құбыжықты көріп ақырын ғана жымияды. Осы кезде сағат дәл 12:07 болатын. Конорды өз үйіне әкелген әжесі оған бірге тұруды үйретуде. Өзінің жаңа бөлмесінен жас бала анасының кішкентай кезіндегі альбомын табады. Ашып қараса, ішінде тек құбыжық айтқан оқиғалардың суреттері екен. Ал альбомның соңғы бетінен үлкен құбыжықтың суретін көреді. Сөйтсе, анасы да Конор сияқты кішкентай кезінде құбыжықпен кездескен болып шықты. Осымен біздің Голос Монстр атты киномыз аяқталады. Достар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет, және де лайк пен подписаться кнопкаларын басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше келесі видеода жүздескенше сау болыңыздар.